Дубай қаласы бүкіл әлемді таң қалдырудан жалықпайды. Бұл қалада орналасқан әлемдегі ең үлкен гүлбағын жылына 1 миллионнан аса көрме тамашылайды. Ауданы 70 мың шаршы метр бақта 45 миллионнан аса гүл отырғызыған. Олардың арасында әмірлікте өспейтін сирек кездесетін гүл түрлері көп. Тұқымдар арнайы ақш пен Еуропа елдеріне әкелген. Жергілікті тұрғындар мен туристер бұл бақты шөлдегі жұмақ деп те атайды. Мұнда Эйфель мұнарасы, Бурж Халифа ғимарат секілді әлемдегі ең белгілі нышандардың көшірмелері бар. Әрине, олардың барлығы тірі гүлдерден құралған. Сондай ақ бақ салушылар әмірлікте өте бағаланатын суытта үнемдеуді ұмытпаған. Тамшылап суару технологиясын пайдаланып, тыңайтқыштар мен су гүлдерін тікелей тамырына жеткізеді. Соның арқасында су мен электр қуатын жұмсау 75% пайызға азайған.